Мен Ернар, достар. Бүгін біздегі кешегі форматтағы видеоның жалғасы болмақшы. Бүгін бізде көптеген адамдар менің Роблоксыма кеше заявка тастаған, соның бәрін қабылдадым. Ё-моё, мына жақта толған адамдар. Бұлардың бәрі менің подписчиктерім. Қазір бұларға да айтатын боламын. Мен видеоны бастадым, конца дейін видео басталды. Достар, не ғой, бұл көптеген адамдар болған соң жаман қатуы мүмкін, сондықтан сол мына жақта көптеген адамдар бар, олардың аттары бар. Ё-моё, кеттік, далаға шығайықшы. Мен, ё-моё, жаман қатып жатырмын ау, адам көп болғандықтан. Ё-моё, не деген адам менің машиналарыма, күзеттерімде. Қаштым мен мына жақтан. Ё-моё, кет, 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 машинамен кет, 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 жазып жіберейін. Кеттік машинамен дейін, кеттік қала аралауға, жазып жіберейік. Кеттік қала аралауға, кет, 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 ойындашы дейді. Кет, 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 кеттік қала аралауға, кет, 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 кет. Оңлар БМВ деген кешегі видеоға түскен адам келіп жатыр. Кет, кет, қала аралауға, кет, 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 шығыңдар, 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 тез, тез болыңдар, кет, кет, тез, тез болайық. Менің қасыма отырып алды көбісі, мына аналардың сеттері қатып жатыр ау. Тез, тез болайық и күтеміз бәрін. Ё-моё, мынаны қараңдар, мыналар басып келіп жатыр, мыналар. Ё-моё, мынаны қараңдар, дай, дай, осыған отырып алайық. Мен төбесіне отырып жатырмын. Бәрің автобусқа отырыңдар, автобусқа отырыңдар деп жазып жіберейін. Автобусқа отырыңдар, тез, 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 тез. Ё-моё, мыналардың бәрі қатып жатыр, мен алып келейін. Күте тұрыңдар мені. Адикон пр дейді, бүйтіп алып алайық. Тез, бәріне заявка тастап шығайық. Болыңдар, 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 автобусқа отырыңдар, тез, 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 автобус, автобус, ей, ей, босаңдаршы, тез, тез, тез дейді. Автобусқа отырыңдар, тез, кеттік автобусқа. Ё-моё, бұлар да бір. Кеттік, тез, тез автобусқа. Ё-моё, мен көтеріп алдым ғой. Кеттік, кеттік автобусқа, босаңдаршы. Ё-моё, мыналар, кеттік, барса барсын. Кеттік, кеттік, кеттік автобусқа, кеттік. Аналар оқи ала ма өзі? Кеттік автобусқа, кеттік, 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 болыңдар автобусқа. Ё-моё, мына жақта адамдар бар әлі. Қанша адам отыр өзі? Кеттік, мен төбеге отырып алайын. Мына жақта алты, ана мен жеті адам. Әлі де ана жақта іште адамдар бар. А, кеттік, кеттік, баса береміз. А, мына жақта бір адам отыр. Кеттік, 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 бәріміз отырып алайық. Ал, кеттік қараларға. Ақ қоямыз ғой жаңағы. Ернарстанға қош келдіңдер, Ернарстанға қош келдіңдер, Ернарстанға қош келдіңдер. Ё-моё, анау басыбай дейді екен ғой. Қаға келдік өзі? Е, Бургер Кинг, кеттік Бургер Кингке барып тамақ ішіп отырып шығайық. Кет, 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 кет. Ё-моё, мына қараңыздар, бәрің профессия алыңдар деген үміттемін. Мен ана не болады, ютубер деген профессияны алайын. Ана кешегі бала емес па, Алинұр деген, иә, БМВ деген, тағы видеоға түсіп жатыр. Достар, сіздер де лайк басып, қолдап кетіп, менің неме жазуларыңыз болады, сонда сіздер де осылай видеоға түсе аласыздар. Ол үшін сіздер бүкіл шарттарды орындап кетулеріңіз керек, сонда осылай видеоға түсе аласыздар. Мынау сіздің қалаңыз ба дейді. Иә, бұл менің қалам, иә, деп жазып жіберейін. Ал ендеше бургер анау жеп отырайық. Менің телефон бар өзіммен бірге, сосын пистолет негізі керек емес. Пистолет не үшін алғанымды білмеймін. Бургерден ұрып жеп отырайық. Бәрің отырып тамақ жеп алыңдар деймін да. Бәрің отырып тамақ ішіңдер. Достар, бұл алғашқы Роблокстағы форматтағы видео, сондықтан бізге лайк басып, қолдап, бәріне істеп кетіңіздер. Тез, тез тамақ ішіп, бәрі ютуберлердің несін алып жатыр. Ернар дейді ау деймін да. Кешегі видеоға түскен бала Алинұр деген, сол, танып тұрмыз кейіннен. Тез, тез тамақ ішіп алайық, сосын жалғастыратын боламын. Достар, біз мен бағанағы видеоны, бағана бері түсіріп жатқанымның бәрі зая кетті деп айтсам болады, себебі менде видео түсірілмей қалып кеткен ғой. Ё-моё, мына жаққа, короче, біз бағана айтып кетейін қысқаша. Бағана біз бірінші сериядағы жерге бардық, бәріміз машина шығардық, тамақ іштік бағанағы жерден. Үй жақтан, по-моему, мен стопқа қойып келдім да, осы 23-үйге қайтадан тіп кеттім. Мына жақта не жазып жатыр? Менше, Сабина дейді. Сосын барып осы жаққа новыйдан адамдар үй шығарды, мынаның бәрі машинасы толып тұр. Мына жаққа новыйдан үй шығарған болатын. Мына жаққа да соседтер бере береміз. Китти деген есік әрине ашық тұру керек. Мына жақта мына үйді, ё-моё, өлтіріп жіберіпті. Мына үй дегеніміз вообще керемет. Маған сосед берші. Жоқ, сосед бересің ба, Китти? Мына жаққа біз алдыңғы, по-моему, бөлімдерде осы жерде мен болдым ау. Осы үйде мен, по-моему, видео түсірген сияқтымын. Мынаның бәрі менің артымнан жүр, мага дегендер. Мынау кім? Китти ма? Маған сосед берші, Китти. По-моему, осы болу керек. Ютубермін ғой мен, маған сосед бер. По-моему, сосед беруім керек. Достар, сіздер де осылай кірсеңіздер болады, егер де маған тіркеліп, лайк басып, менің подписчигім болып, оның үстінде маған өйстіп запрос жасасаңыздар, мен обязательно қабылдауға тырысамын. Мына жақта сейф тұр екен. Әр үйдің өзінің сейфі бар. Мына жақсақ болады. Мына жақта туалет бар. Мына үй өте керемет үй екен. Мына есікті аша аламын ба мен? Ашу керек, ашылмайды екен маған. Ал ендеше өзімнің үйіме кеттім. Ал қазір үйіме барып ұйықтап, келесі бөлімді жалғастыратын боламын. Мына жақта подписчиктерім жүр, бәрі азайып қалыпты, бәрі өзі қайтып жатыр. Ё-моё, мыналар бір бірімен жүр ғой. Короче, подписчиктер ана жаққа Алина дейді, бағана Сабинаны іздеп жүрген еді дейді. Сабина мен Алинаның бөлмесі. Ё-моё, мыналар өздеріне бөлме жасап алған қыздар болып. Қабылдадым ба дейді. Қыздар, ұйықтаймыз, ұйықтаймыз. Ал ендеше бәріне қайырлы түн. Ұйықтаймын мен де, ұйқым келіп тұр. Мыналардың скиндері менікінен зор ғой. Мә, мынаны қараңдар, мынау алдыңғы бөлімдегі бала. Мына жақтағылар отыр. Мынау кім? Ё-моё, мына басып кетті бір бәле. Короче, мага деген бар, бағана бұған беріп қойған болатынмын. Мен төменгі этажға кеттім. Мына жақта Бағдәулет жүр. Ё-моё, адамдар деген тола. Мен ендеше сетті өшірейін. Ертең, короче, маған жалғастыру керек или қазір ойнай берейін. Енді даже қазір ойнай беруге болады, өйткені ұзақ уақыт күту керек, подписчиктер де келу керек. Е, Бағдәулеттің бөлмесі дейді. Ё-моё, мына ішін не істеп тастаған? Бағдәулеттің бөлмесі, әркім өз өзіне не істеп жатыр. Не, мына жақта блогерлікпен айналысатындар. Е, мына жақта екі кнопка тұр, «Награда для подписчиков» дейді. О, жарайсың, сен зорға бөлмесін істеп жатыр. Мына жақта Бағдәулеттің бөлмесі, мына Бағдәулет деген адамның бөлмесі. Ал енді астына түсетін болсақ, астында да Алина деп жатыр. Мына жақта Сабина мен Алинаның бөлмесі дейді. Сосын барып мына жақта да, ё-моё, мына жақта не шығарып жатыр? Мынау ақ орда емес, мынау даже үй болып кетті ғой. Ё-моё, мынандай бір тыныш болып отырсаңдар болады. Ал енді тамақ іше береміз, бірақ астыңғы бөлмеге кеттім, мен тыныш жерге кеттім. Мына жақта кім бар? Мына жақта ешкім жоқ. Мына жаққа келіңдер, баскетбол ойнауға болады. Мен баскетбол ойнай беремін. Даже зомби апокалипсис түсіруге де болады негізі, сондай идея бар. Хопа деп лақтырамыз, түспей қалды. Хопа деп лақтырамыз. Даша деген кіріп жатыр қазір. Біздің подписчиктердің барлығы, өздеріңіз де көріп жатсаңыздар, комментарийға «мен мін» деп аттарыңызды жазып кетсеңіздер болады, достар. Аналар мені таппай қалған шығар. Барып көрейін. Жақта Бағдәулет пен Мага жүр, Магасия дейді. Мына жақта, ё-моё, БМП деген кешегі видеоға түскен, маған беріп жатыр күміс кнопка. Рахмет бәріңізге, рахмет деп жазып жіберейін. Құдай қаласа, достар, 1000 подписчикке жетуге тырысайық. Давайте 1000 подписчик. Құдай қаласа, достар, 1000 подписчикке де жететін боламыз. Мына жақта бәрі, ё-моё, брейк брейк билеп жатыр. Бұған біз не істеуіміз керек? Мына жақта не бар еді? Қандай қандайлар бар еді? Прыжки деген бар, смейся деген бар, спазм деген бар, плач деген бар екен, салют дейді. Ё-моё, мына жақта көп, короче, брейк данс билеп жатыр. Мына жақта Бағдәулет. Немене, адамдар азайып қалған или анау үйде ма бәрі? Не болып жатыр дейді? Мына жақта ұйықтап жатыр екен бәрі. Онда тыныш қана кетіп қалайық. Сабина мен анау мынау бөлмелерін істеп алған өздерінің. Жарайсыңдар. Мына жақта кім? Бұған да Даша дейді. Дашаға да не берейік? Сәлем, Даша. Бағана ғана Самсунг сенікі ше дейді. Сәлем деп жазып жіберейік. Не дейді? Пожалуйста, біреуін қазақша сөйлең. Иә, иә, қазақша сөйлеуге болады. Міне, менің, міне, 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 қараңдар, менікі мынау, менікі мынау. Ё-моё, не дейді? Наклейка наклей дейді. Наклей, наклей, наклейка, наклейка дей ма? Түк түсінген жоқпын. Наклей на колени дейді, по-моему. Мен машинамды алып тастайын. Новый машина емес та, атпен жүруге болады. Бір адамдық шашка ететін ба, істеуге алайын ба мынандай бір? Достар, айтпақшы, сіздер обнованы көрдіңіздер ма? Обновада осындай көптеген великтер шыққан болатын, көптеген великтер өйстіп шықты. Ё-моё, мынау велосипедтің үстінде брейк данс билеп жүр ғой. Ё-моё, мына билесін қараңдар. Ой, великпен өйстіп айдауға болатын болады. Және де көптеген великтер шыққан. Мынандай да бір велик шыққан, бүйтіп алдына адам отырғызып аласың да, ұшасың ғой ары қарай. Осындай великтер де шыққан. Маған қатты ұнады обнова. Алдыңғы обновада да басқа нәрсе шыққан еді. Мен өз атымды шығарайын. «Барлығымыз ұйықтаймыз» дейді. Давай, давай, барлығымыз ұйықтасақ болады. Қара ат онша емес сияқты, менің ойымша. Ат мына жаққа қойып қояйын атымды өзімнің. Бұның скорость нормальный сияқты. Кет, кет, Ернар дейді. Ау, мен барлығын көріп, естіп тұрмын. Мына жақта қыздар деген ұйықтап жатыр. Ей, ұйықта, ұйықта, ей, светін өшірші мына холдың, әйтпесе бәрі ұйықтамай кетті. Мына свет өшіретін жері қайда? Шатасып кеттім мен уже ше. Светін өшіріп қояйықшы. Қаяқта өзі свет өшіретін жер? Ұмытып қалдым ғой. Мына жақта да жазатын біліп қойып тастапты. Подписчиктерім керемет десең. Тұтандар, мен қазір «Управлять домом» дегенді басайын, сосын барып перделердің бәрін жабайын. Ей, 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 жоқ, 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 өйтіп не істеу керек емес. Есіктерді кетші дейді. Бір бірімен, короче, не істеп жатыр? Светтерді өшіретіндер өшіре беріңдер тез, тез. Мына жақта не болып жатыр? Мына жақта үй, үй өртеніп жатыр ма мына жақта? Ё-моё, мына жақта кім бар өзі? Не, помощь жоқ па? Тез, тез, кет, кет, кет. Подписчиктерім керемет, одан асқан не керек? Е, мен айтқанымды айтып жатыр, өте керемет. Қазір тез, тез бар. Е, подписчиктер, кет, кет, анау өшірейік. Ана жақта өртеніп жатыр ғой мына жақта. Кет, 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 аналарды шақыра беріңдерші, шақыра беріңдерші. Ана жақта үй өртеніп жатыр деңдер. Ё-моё, мына жақта үй өртеніп жатыр. Мына өзі қайтып шашады. Мынандай шашуға бола ма өзі? Мынаны қайтып шашып жатсыңдар, шашуға бола ма? Или мына жақта мен, по-моему, өшіріп тастағанмын. Мына жақта бүйтіп жүгіруге болады негізі. Бүйтіп басып тұрайық, өшіру керек. Өшіре беріңдер тез, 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 давай, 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 өшіріңдер, өшіріңдер, өшіріңдер. Ё-моё, ана жақта деген вот как раз, достар, таң атып қалыпты. Таң атқанда не істеуге болады бізге? Қазір перделердің бәрін ашып жіберейін. Мына бір бірімен сөйлесіп жатыр Алина, анау мынау. Мен қазір басқа машина шығарып, «Кеттік» деп жазып жіберейік. Кет, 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 кет. Не дейді? Мына жақта бір бірімен сөйлесіп жатыр. Алина мен Сабина дос болды. Кет, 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 бәріміз кеттік. Мына жақта, ё-моё, рахмет, стол жасап жатыр. Мен столға отырайын, столға отырайық. Не бар мына жақта? Стол жасаңдар. Давай, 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 мен де жасап тастайын. Стол жасаймыз, стол жасаймыз, жазып жіберейін. Тез, тез стол жасап тастау керек. Мына жақта адам сыймайтын шығар. Тамаққа дейді мынау. Иә, иә, тамаққа, тамаққа. Біз қазір мына жақта стол жасап тастайтын боламыз. Мына жақта ақшалар бар. Мына шығып кете саламыз. Жоқ, бұл емес, тамақтарға кіреміз да. Мына жақта бургер, пицца, анау мынау, короче, тола. Новый обновадан кейін мороженое бәрі шыққан болатын. Мына жаққа бүйтіп анау мынауды қойып жіберетін боламыз. Қазір көп заттарды қою керек. Хот-дог, анау мынау бәрі бар. Кеттік. Ей, стол жасасаңдаршы, давай, давай, давай. Тез жеп тастайық столды. Ананы алып тастай салайын мен. Ол хот-дог, анау мынау бәрін істеп қойдым. Пицца бар екен, пицца. Мыналарға қазір, мыналардың алдында ешкім жоқ, ешнәрсе жоқ. Кетіп пицца қойып қояйық. Ойбай, бүйтіп пицца қойып қояйық. Мына болды, пицца қойып тастадым. Подписчиктермен тамақты ішіп алдым, сосын жалғастыратын боламын. Достар, мен бағана тамақ ішіп болған болатынбыз. Мен де кино түсіремін дейді. Давай, давай. Мына жақта екі автобус шықты. Ал ендеше кинотеатрға барып, кинотеатрды толтырып тастамаймыз ба да? Мына жақта да үйлерді соғып жатыр адамдар, көптеген адамдар кіріп жатыр. Біз қазір кинотеатрға баратын боламыз. Кинотеатр деген, по-моему, менің ойымша, мына жерде, иә, и так осы жерде екен. Кеттік кинотеатрға, кеттік, кет, кет, кет. Йо, ішінде полный адам толып қалған. Кетіп попкорнды алып алатын боламын мен жақтан. Попкорн алайық та, попкорн алайық. Попкорн, ё-моё, попкорн алмай жатыр ма? Болды, алдым. Кеттік, кеттік, мына жақтан киноға кіреміз. Кеттік, кеттік. Ё-моё, қанша адам бар мына жақта, бәрі кіріп жатыр. Мен төбесінде отыратын боламын. Попкорн алайық. Мына жақта адамдар даже сыймай жатыр, бір ақ орын қалды. Дай кинотеатрға деп жазып жіберейін. Кинотеатрға, кино келіңдер. Аружан деген бағанағы адам кірді. Ал ендеше біз кинотеатрдамыз. Кинотеатрға келің, давай, давай. Ё-моё, мыналар сыймай жатыр. Мынаған қазір кімде жоқ не попкорн? Попкорнды беріп жіберейік бәріне. Мына жақта мороженое жеп жатыр, мына жақта кино. Ал ендеше кино көрейік, сосын жалғастыратын боламын. Достар, біз қазір ғана кинодан шыққан болатынбыз. Басқа не істейміз? Ішіміз пысып жүр қазір. Е, мына жақта тренажерный зал бар екен. Тренажерный залға бүйтіп жаттықсақ болады деп качок болып аламыз. Короче, қазір качок болайын мен да. Или качок болмай қояйын ба? Качок, качок, качок. Мынандай качок болсаң дәу, бірақ былай бұл Роблокста ұсқынсыз болып көрінесің. Мына жақта бәрі жүгіріп жатыр. Мына жақта не қосуға бола ма? Қойшы, болып кетті. Короче, бәріміз қазір негізі холға барып мектеп оқимыз. Кеттік, кеттік, мектеп оқимыз. Кеттік мектепке ма? Мектепке тартамыз, а? Кеттік, кеттік, тез шығыңдар, үлгереміз. Кеттік, отырыңдар бәрің. Мен мектеп оқимыз, мектепке дейді, бәрі қайтамыз дейді, мектепке деп жатыр. Ей, бір адам түсіп қалды. Тез, тез отырып үлгеріңдер. Давай, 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 отырып үлгеріңдер, тез, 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 тез. А, Аяна деген отырып үлгерген жоқ. Кеттік, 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 жүріңдер, тез отырсыңдар, үлгеріп алыңдар. Ё-моё, мынаның бәрі менің машинама отырып жатыр. Первый мен атымды көріп жіберейін. Кеттік, кеттік, первый мен айдаған ешнәрсе бәрібір жетпейді. Ё-моё, мақтау емес, по-моему. Мектепке кеттік, мектепке, мектепке, кет, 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 отырып үлгер. Сабина отырып үлгермей қалды. Кеттік па? Давай, давай, давай. Е, мынау кім? Ей, соқпаса, ё-моё. Кеттік мектепке, мектепке. Ей, соқпа, соқпа, соқпа. Кеттік мектепке, кеттік. Оның менің ойымша, ешкім ұнаған жоқ мына Ернарстандағы адамдарға. Кеттік, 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 мектепке қарай жол тартайық. Мына жақта уже адам деген толып кетті. Ана мектепке қарай келдік. Ал мектепке сұрадыңдар, ал мектепке келдік. Ё-моё, соғып дейді, видео болып жатыр дейді, мына бірінші рет дейді. Кеттік. Не болып жатыр? Менің ойымша, мына жақта мектепте балдар не гай дейді. Давай, мына жаққа слово жазып кетейік. Тақырып, тақырып Ернарстан дейді. Арыстан. Ой, мынау жазылмайды екен ғой. Мына жақта болмай жатыр. Не деп жазсам болады? 5 қос көбейтілген 6 деп жазып жіберейін. Ё-моё, осуждаю, ей, боқтамаңдар, ей, ондай болмайды. Боқтауға болмайды. Мына қанша деп ойлайсыңдар? Ё-моё, мына жақта адам деген толып жатыр. Мен мына жақта мұғалім болып отырайын. Ей, давай, істеңдер дейді. 5-ке көбейтілген 6 кім? Давай, кім айтады жауабын? 30 деп айтты. Дұрыс. Сабина дейді. Так, Ернарстан, хорош. Сіздермен мақтанамын. Ернар деп ТВ деп жазып жіберейік. Е, мына жаққа жазылмайды екен. Давай, ноутбуктарыңды шығарыңдар. Ноутбук шығарыңдар. Ноутбук шығарыңдар, давай. Ернар топ дейді. Рахмет, рахмет. Давай, хорош. Кеп ноутбук шығарсаңдар болады. Кетті ноутбук. Әрқайсысына таратып шығайын қазір. Ноутбуктан мен ноутбук шығарайын. Ноутбук шығарайын. Ноутбукты таратсаңдар. Қазір, қазір, қазір маған ноутбук, міне ноутбук, міне ноутбук, ноутбук, міне бәріңе ноутбук. Бәріңе даже беріп шығатын боламын. Мынаны, ей, мына ноутбук беріле ма? Ноутбук, бәріңе ноутбук десем болады. Давай, давай, міне ноутбук бәріңе. Е, маған қанша екенін кім біледі? Даже оның жауабын мен білмеймін, мұғалім болған десе. Так, не бұл дейді? Бұнымен біз видео түсіреміз ғой, давайте. Достар, видео түсіріп тастайық та. Е, мына жақта видео түсіруге болады екен. Давай, давай. Мен тез қазір тынышталамыз дейді. Конечно, давай, давай. Видео түсіріп тастайық дейміз қазір ноутбукпен. Видео түсіріп тастайық. Видео түсіріп тастайық, давай, давай, ноутбукпен. Менде әртүрлі ноутбук, аты қандай, атын да білмейміз. Тынышталамыз екен. Кетіңдер дейді, кетші дейді, Алина жүрші дейді. Сабина дейді, бәрі, короче, жүріңдер, Ернар дейді. Ау деп жазып, 2-нің квадраты, ау деп жазып, 2-нің квадраты 2 болады. 2-нің, 2-нің квадраты 4 болады деген ғой. Ернар 2-нің квадраты дейді. Осуждаю, боқтамаңдар, ондай болмайды, боқтауға болмайды. Сабақта не туралы дейді, кім біледі, бар дейді. Е, менің миым ашып кетті, достар, мынаның бәрін оқиын деп. Ананың бәрін қараңдар, ей, мына қашсын, короче. Қаш, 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 тез отыр ой. Қазір отдельно подписчиктеріме келіңдер, подписчиктер, е, мына жақта толып подписчиктерім жүр менің. Е, моя, достар, ал давай, сау бол деп айтыңдар деймін. Сау бол деп айтыңдар. Сау бол деп айтыңдар. Сау бол деп айтыңдар. Видео бітеді. Видео бітеді. Видео бітеді десе, сау бол деп жібердіңдер. Ал, достар, бүгінгі видео сіздерге қызық болды деп ойдамын, достар. Бұған сіздер де кірсеңіздер болады. Маған запрос жасаңыздар, мен обязательно не қабылдайтын боламын. Сау бол деп видеоны қимай тұр. Бірақ біз әлде де қазір ойнайтын тұратын боламыз. Ал ендеше, пока пока.